Армысыз көрермен, назарларыңызды ашығын айтайық. Студияда Ермек Елберген. Бүгінгі біздің бағдарламамыз ветеринария саласына арналады. Мал дәрігерлерінің ахуалы, жалпы облыстағы осы саладағы мал аурулары бойынша жағдай қандай, мамандардың жағдайы қандай, осы тақырыптарда әңгіме өрбітеміз. Ол үшін біз студияға Ақмола облыстық ветеринария басқармасының басшысы Талғат Жүнісов мырзаны шақырып отырмыз. Талғат Тоқбайұлы, қош келдіңіз. Саламатсыздар. Енді бірден осы Ақмола облысындағы мал аурулары бойынша жағдайға қандай соған тоқталсақ, енді былтыр бірнеше рет бір жағдайлар болды, бірақ енді мүмкін біз білмейтін шығармыз, биыл аман есен шақты сияқты барлығы. Енді мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың мынау әділетті Қазақстанның экономикалық бағдары деген Қазақстан халқына жолдауында осы ветеринария саласына үлкен көңіл бөлу маңызды деп есептеді. Сол туралы айтылды. Бұл дегеніміз ветеринария саласының орталық пен өңірлердің арасындағы функция мен аражікті өкілеттіктерді айқындап, басқаша жұмыс істеу жоспарын құруды міндеттеді. Соған байланысты біздің облысымызда Қазақстанның көлемі бойынша біраз жаңаша көз қараспен жұмыс атқарылып жатқаны рас. Одан қалды биылғы жылы осы мемлекет басшысының тапсырмасымен Ауыл шаруашылық министрлігі ауыл шаруашылық өнімін 24-28 жылдарда екі есеге ұлғайтуға сондай меже қойылды. Одан өңделу, бұл өнімді өңделу 70%-ға шейін өсіруді міндеттеді. Соған байланысты біздің өңірімізде Ақмола облысында көптеген жұмыстар атқарылып жатыр деп айта аламын. Ол дегеніміз биылғы жылы көптен бері сұраныста жүрген мал қорымдарын салу. Биылғы жылдың өзінде мынау қалалық бюджет пен аудандық бюджеттің көмегімен екі жерде мал қорымдары салынып жатқан болатын. Одан және осы бағдарлама бойынша 7 типтік қорым салынатын болды. Одан қалды типтік мынау ветеринар пункттар. Осыған дейін ветеринар пункттар бізде жоқтың қасы болатын. Бар жоғы екі ақ ветеринар пункт облыста болатын. Оның өзі мынау жай үйді типтік емес. Қазіргі заман талабына байланысты типтік ветеринар пункттар биылғы жылы 20 біздің аудандар мен қалаларға 20 ветеринар пункт салуға ақша бөлінді. Қазіргі уақытта конкурс шаралары өтіп жатыр. Одан қалды биылғы жылы біздің әкімнің қолдауымен ветеринария саласына 21 автокөлік бөлінді. Қазіргі уақытта міне осы айдың аяғына шыққан біз 19-ын аламыз, сосын тағы 2 автокөлікті алатын болатынбыз. Одан басқа мынау ветеринариялар салада өте қажетті нәрсенің бірі планшет, цифрализация деп атырмыз ғой. Сол жаңаша жұмыс істеу деп атырмыз. Соған байланысты планшеттер қажет. Сол планшеттердің 118 планшетке 56 миллиондай ақша бөлінді. Оның барлығын биылғы жылдың өзінде біздің облыстық бюджеттен 630 миллион ақша бөлініп отыр. Ол өте үлкен жетістік деп есептеймін. Және жаңа айтып кеткендей, біздің облысымызда қазіргі уақытта мынау биологиялық қауіпсіздік, тамақ қауіпсіздігі деген бақылауда және алдыңғы жылдарға қарағанда бір қалыпты. Және осы уақытқа дейін міне жарты жылдың ішінде тіркелген бір ақ ошақ, ол ограничительный мероприятие дейміз ғой, шектеу. Зеренді ауданы. Зеренді ауданы Қонысбай ауылында бір жекеменшік малдардың ғана несіне ауласында ғана тіркелді. Сонда қазір сауықтыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Басқа аурулардан біздің облысымыз төңірегі аман, негізі жұмыстар жүріп жатыр. Жаңағы көп мәселелерді айтып кеттіңіз ғой, жеке-жеке қазір тоқталармыз. Жаңағы мемлекет басшысының жолдауында айтылған тапсырмаларға тоқталдыңыз. Енді бұл да бір мемлекеттік республикалық деңгейде
бекітілген тағы бір жақсы жаңалық, сонан да атап өткен жөн болар, биыл алғаш рет сіздердің кәсіби берекелеріңіз бекітіліп, осы шілде айында аталып өтті, иә? Рас, оныңыз рас. Неге десеңіз, осы уақытқа дейін біздің кәсіби мерекеміз болмаған. Осы 2002 жылы 10 шілде күні біздің Қазақстанның бірінші ветеринар туралы заңы қабылданған болатын. Сол датаға байланысты қып Ауыл шаруашылығы министрлігі еңбекпен қамту министрлігіне жолда жасап, сол осы бір мерекені қосып берді. Ол енді жылдан жылға осы 10 шілдеде ветеринария қызметкерлерінің күні болып белгіленді. Соған байланысты біз биылғы жылы бірінші болғандықтан үлкен шара өткіздік, өздеріңіз білесіздер. Оған бүкіл облыс төңірегіндегі алдыңғы көрсеткіштері жоғары малдәрігерлерін шақырдық, оларды марапаттадық, медальдар бердік, құттықтау қағаздарын тапсырдық. Одан қалды, біз осы салада жұмыс істеп кеткен біздің үлкен әріптестеріміз пенсиядағы, оларды шақырып, сондай бір жақсы бір үлкен мереке өткіздік деуге болады. Жақсы, жаңа өзіңіз айттыңыз, цифрландыру, иә, соның аясында жаңағы 118 планшет алу жоспары. Жалпы малдәрігерлерінің, ауылдағы малдәрігерлердің үлкен көтеретін мәселесі, бұл жаңағы интернет мәселесі, малды есепке қою, ұзақ уақыт алатыны, жылдам төмен жұмыс істейтіндігі, осы мәселелер біртіндеп шешіліп жатыр ма, әлде әлі де ашық күйінде ме? Енді қазіргі уақытта біз планшетпен әлі қамтамасыз еткен жоқпыз. Негізі бұл мәселе шешіледі деп ойлаймын. Неге десеңіз, бұл әлгі жоғарғы тез істейтін интернет ауыл жерлерде жоқтығының қасы. Расында да өзі Көкшетаудан кішкене алыстасаң, өзі телефонның интернеті дұрыс істемей қалатын трассаның өзінде бар ғой. Сондықтан қазір біз планшеттермен қамтамасыз етсек, мысалы мынау планшетке неткен жазылған нәрсе не ауданның көлемінде аудан орталығына келсе, мысалы тезірек сол бүкіл базаға түседі. Базада түскенде оны министерство да көре алады, оны біз облыстағы басшылар да көре аламыз, оны аудандық та не инспекцияда қадағалауға жақсы өте. Сондай жұмыстар жүріледі. Қазіргі уақытта енді бұрыншынша жұмыс істеп жатырмыз, планшеттер болса басқаша болады. Бұл енді есепке қойға, базаға қажет дүние ғой. Міне осы шілде айында ғана жарияланды. Қазақстан бойынша мал санағын жүргізу жоспарланып отыр. Бұл қаншалықты, бұл жүзеге асу қиындықтары бар. Мәселен, қазірдің өзінде малды есепке қою мәселесі өткір тұр ғой біздің облыс бойынша. Әсіресе мысалға жылқыларды ауылдарда есепке қою, нақты қанша жылқы бар, ол кімдікі, мысалға қаланың тұрғындарда ауылда ұстайды, өте үлкен мәселелер. Осы төңірегінде қандай шешімдер қажет? Дұрыс айтасыз, өте дұрыс сұрақ. Бұл сұрағыңызға мен былай деп жауап берер едім. Негізі расында да жалғыз жылқы емес, бізде қалды мынау қойдың төлі бар, қара малдың төлі бар, шошқаның төлі бар деген сияқты. Қазіргі уақытта мынау орталық органдардан жергілікті органдарға берілді көп функциялар. Соның ішінде мынау құлақ жапсырмалары, сол құлақ жапсырмалары мынау конкурстар өтіп жатыр. Біз конкурстарды өткізіп жатырмыз. Конкурстарымыз өткенмен конкурсқа қатысқандар бір өтіп алса, екіншісі онымен соттасып, сондай бізге жұмысымызға кедергі жасап жатқаны рас. Міне қазіргі биылғы туған төлдердің көбі учетта жоқ. Ол дегеніміз малдың жасын ертең біз қойғанда, мысалы жарты жыл уже біз обработка жасайтын малдардың учетта жоқ, значит біз оларды еге алмаймыз, олардан қан ала алмаймыз уақытында. Сондай бір мәселелер бар. Мынау госзакупка деген мәселе бізге өте былай жұмысымызды артқа тартып тұр деп айтар едім. Соған байланысты біздің жұмысымыз жүрмей жатыр. Егер де осы госзакупка емес, баяғыдай бір жерден келісім шарт жасасып алатын болсақ, бізге уақытында жұмысымызды атқаруға
тиімді болар ма еді деп өзім есептеймін. Жаңа айтып кеттіңіз жылқылар. Жылқылар кезінде қазақ өзі біз кішкене сондай халықпыз ғой. Ол жағын сондай қадағалап, сондай жауапкершілікпен келмейміз. Расында да жылқылардың көбі санақта жоқ. Сондықтан қазіргі жаңа мынау не правила бойынша, ереже бойынша министрдің қол қойған жылқылардың жасына қарай комиссия құрылады. Комиссия составына оны инспекциядан кіреді, жергілікті мамандар кіреді, одан біздің представительдер бар, не управлениенің, сосын акиматтың кісілер бар. Сол жерде комиссия құрылып, сондай актировать етіп, жазып, сол арқылы сол мысалы 10-дағы ма, 15-дегі ма биені мысалы кіргізуге болады комиссияның шешімімен. Сондай бір жеңілдіктер жасады. Сондықтан қазіргі уақытта жүйелі жұмыс жасалып жатыр. Біз министерствоның айтуы бойынша Қазақстан бойынша 2 миллионға жеткен жоқ малдар алынып тасталды, базада жоқ. Біздің де базаларымыз тазартылды. Енді біз енді малдың тек қана өсімін ғана байқаймыз деп есептеймін. Бұрынғыда действительно бұрын бұл базаны жүргізу бойынша адам өтініш жазу керек. Міне, мен сондай малды сойып тастадым или сатып жердім, мынау мені базадан шығарып тастаңыздар, бұл мал жоқ деп. Бірақ енді тағы айтып кетейін, біздің халқымыз оны ескермейді. Ондай малдар жиналып қалған, базада тұр. Шындығына келгенде, ол базадағы малдардың 30%, 40%-на шыққан, 40%-на шыққан жоқ ол малдар. Бірақ сол малдар базада тұрғандықтан, мынау статистикамен біздің көрсеткіштеріміз әртүрлі болып есептелді. Сол статистика бізге береді, соған қарап біз жоспар дайындаймыз. Ал негізінде біз мал дәрігерлері нақты малдың қораға, әр қораға кіргендіктен нақты малдың есебін олар біледі. Және биылғы жылы сол жұмыс айқындалып, барлық базадағы жоқ малдар алынып, тазартылды. Енді ойлаймын, барлығы дұрыс жүйемен жүріп қалыптасады деп. Енді бұл басқа, мүлдем басқа тақырып, бірақ енді өзіңіз жаңағы мемлекеттік сатып алу туралы айтып қалдыңыз ғой. Содан кейін ойға келіп отыр. Мынау мемлекеттік сатып алу мынау иттер, қаңғыбас иттерге байланысты. Оларды ұстау бір бөлек, мемлекеттік сатып алу өтеді екен, оларды жаңағы аулау, олармен залалсыздандыру немесе орналастыру деген сияқты, ол басқа мемлекеттік сатып алумен өтеді екен. Бірнеше басқа ұйымдар ұтып алады. Бұл қаншалықты осы, енді өзіңіз білесіз ғой, бұл қаңғыбас иттермен сұрақ өте қиын тұр ғой, өзекті тұр. Қаншалықты сіздерге кедергі келтіріп жатыр? Мысалы, енді бұл біздің өзіміздің кәсібімізге қарама қайшы функция. Бұған дейін біздің әр ауданның өзінің мал дәрігерлері ветсанциясы айналысқан аулап көзін жою. Қазіргі жаңа заңға байланысты біз олардың көзін жоя алмаймыз. Тек қана агрессивтік, егер де кісіге шауып атса, малға шауып атса, сол кезде ғана біз оларды эвтаназия дейді, оқыл беріп қана өлтіруге құқығымыз бар. Қазіргі мен немде информация бойынша, облыс бойынша 969 адамды ит қауыпты. Енді қараңызшы, жарсылдың ішінде 969 адам ит қапқан. Ол ит қапқан және олардың 70%-ның мысалы оның иесі бар. Иттердің 70%-ның иесі бар. Ол дегеніміз біздің халық итін байлап ұстамайды деген сөз. 30%-ы енді белгісіз, мысалы қаңғыбас иттер. Сондықтан мына жерде ең бірінші халық өзіне сондай жауапкершілікпен қарау керек осы иттер туралы. Итін байлап ұстау керек, оны учетқа қою керек, оны вакцинация жасау керек, оны идентификация жасау керек. Егер керек болмаса, оны әлгі ұрықсыздандыру керек деген сияқты мәселелер туындайды. Ал жаңа айтып кеттіңіз, біздің мынау немізде действительно 4 программа бар. Ұстап аулау, көзін жою. Одан қалды залалсыздандыру, вакцинация жасау, одан бір программа оны учетқа қою.
Сосын тағы бір программа не асырап бағу. Соның әр программасына әр түрлі конкурстар жарияланып, конкурстар ойнатылады. Расында да бұл жерде кішкене жаңадан басталған заң, жаңадан әлі қалыптаспаған бір жүйе, сондықтан бізде мынандай қиыншылықтар туып жатыр. Бұрынғы біздің ветстансалар айналысқанда, біз тек қана аулап, көзін жоюмен айналысқанда, облыс бойынша бізде 36 миллион қаражат кететін. Қазір міне жарты жылда, жарты жыл бізде 96,5 миллион ақша бөлінді осыған. Барлығы мынау ұстап, оның медикаменті бар, піштіру бар, несі эвтаназиясы бар, дәрмегі бар, учетқа қою бар, соның барлығы қаражат қажет етеді ғой. Сонда бір иттің өзінің шамасында где-то 8 мен 15 мыңның аралығында ақша кетеді. Көрдіңіз ба? Үкіметтің ақшасы қайда кетіп жатыр? Қазіргі міне жарты жылдың ішінде біз конкурс ойнатылып 96 мың орнына 76 миллионға конкурс өтетін болса, соның бүгінгі таңда уже 70 миллионын біз игердік. Енді қараңызшы, жарты жылдың ішінде 70 миллион, енді тағы да 70 миллион біз тағы да ақша қаражат бюджетіне заявка сұрауымыз керек. Ол бұрын мен мынау ветстанцияларда болғанда, енді өзімнің мынау тікелей қарамағымдағы істейтін кісілер болғанда, оларға айтатынды, барыңдар, алыңдар, көзін жойыңдар дейтінді. Қазір конкурспен өтет, бұл кісілер маған прямой подчинение жоқ. Қазір біз айтады, біз мынау ақшаны игердік, енді бізге ақша жоқ, біз олды бармаймыз дейді. А негізі бұл жұмыс күнде жүріп жатыр. Сондықтан біз өзіміз оларды енді өтінеміз, оларда түсінікпен қарайды, барады, сол жұмысты істеп жатыр. Жақсы. Енді тағы бір мәселе, жаңа айттыңыз ғой, мал қорымдары, иә? Биыл 7 типтік мал қорымы, сосын 2 жерде ол да типтік. Да, ол да типтік мал қорымы. Бұл да негізі өте өзекті мәселелердің бірі ғой. Биыл қысқатты болды. Әсіресе жылқылар далада өрікшелер жатты көктемде. Бұларды жою мәселесі қазір тазартылды деп айта аламыз ба облыс бойынша? Және де мына осы мал қорымдары бізге қаншалықты жеткілікті, және жалпы талап қандай? Мысалға бес ауылға біреу болса да жетеді ғой негізі. Енді күнде мал өліктерін дақтап жатқан жоқ қой. Соның бір нормасы, жоспарларыңыз бар ма? Негізі бізде жоспарланған бұл не бар. 23 жылдан 25 жылға шейін бүкіл ауылдық округтарды, бізде 250 ауылдық округ болса, қазіргі уақытта олардың бәрі бірімен бірі қосылып, қазір 217, мен қателеспесем, ауылдық округ бар. Сол 217 мал қорымын, типтік мал қорымын салу жоспарланған, біздің өзіміз жоспарымыз бар. Не әкімнің орынбасары қол қойған печатымен бізде бар. Соған байланысты біз жұмыстарды былтырғы жылдан бері бюджетная заявка беріп, сол тоқтап тұрған, неге десеңіз, енді барлығы келіп қаражатқа тіреледі ғой. Одан қалды, міне соған қарамастан биылғы жылы көп мынау су мәселесі бойынша көп қаражат кетті. Соған қарамастан біздің әкіміміз Марат Мұратұлы биылғы жылы осы 7 типтік мал қорымына 144 миллион ақша берді. Енді осы биылғы жылы осылай соны салып үлгерсек, ендігі жылы тағы да сұраймыз. Енді 3 жылдың ішінде Алла қаласа осы бүкіл сельский ауылдық округтарды, селолық округтарды осы мал қорымымен қамтамасыз етеміз бе деген жоспарда бар. Жақсы. Малдаргерлердің жалақысы соңғы жылдары көтерілді. Әлі де көтеру керек шығар. Дұрыс айтасыз. Енді мынау жастары да ол кісілердің өзі дұрыс айтасыз. Зейнетке шығатын кісілер ғана қалды. Жастар көп келмейді. Қазіргі уақытта бізге мынау басқа салаларға қарағанда осы ветеринария саласында жетіспеушілік
күшті. Қазір біз бар жоғы 80%-ға қамтамасыз етілген. Мысалы алатын болса, мынау Бұланды ауданының малдаргерлері 50%-ды құрайды. Енді оның да өз мәні бар. Неге десеңіз, анау құс фабрикасы бар. Біздің дайындаған малдаргерлері сонда кетіп қалады. Оның жалақысы да жақсы, и сіменмен жұмыс істейді ғой. Сондықтан біз оларға біздің жұмысымызды істе деп айта алмаймыз. Жалақысы көп жер және демалу сімен қабарады, 2 күн демалады деген сияқты сонда кетеді. Рас енді ол жұмыс бойынша үлкен шаралар атқарылып жатыр. Қазіргі уақытта бізде гранттар бар. Мысалы, 5 грант бөлінеді, соның өзіне кіс таба алмаймыз, анасыз ба? Оқуға түседі, не? Иә, бесплатно осы за счет областного бюджета 5 грант берген былтыр. Соған 3 адамды әзер таптық. И то ол Қостанайдың әлгі университетінде сол жерден студенттермен келісіп, 3 студентпен келіскенбіз. Соның біреуі кетіп қалды, әлі екеуі ғана қалды енді. Сол екеуі оқып жатыр. Биылғы жылы тағы да шақырып отырмыз. Мүмкін келер деп ойлап отырмыз. Енді алдағы уақытта мен айтып отырмын, расында да біздің балдаргерлердің жалақысы өте аз болған. Осы ақырғы жылдар біз оны 2 есеге кейбір мамандықтардың несін 130%-ға шекен өсірдік. Сонымен қазіргі істеп жатқандар әйтеуір бұрынғы текусіз жоқ, қазір өздерінің орындарында отыр. Но соған қарамастан қазіргі біздің орташа жас 55 жасты құрап отыр. Жастар аз келіп отыр. Тауатып қойын. Уақытымыз шектеулі. Мына жерде де тыңдап отқан көрермендерге айтарымыз, я, балаларыңыз жаңа оқуға түсем десе, міне қандай жақсы мүмкіндік. Өте, өте жақсы. Бізде облыс бойынша 5 грант тегін оқу мүмкіндігі бар. Сондықтан да сіздерге де жүгінуге болатын шығар, жаңа білім басқармасы арқылы да жұмыс жасауға болатын шығар. Ал сізге рахмет, алғыс білдіреміз. Бүгін енді шынымен де ашық әңгіме болды деп есептеймін. Алдағы уақытта осы айтылған мәселелер оң шешімін тауып, жалпы саладағы өзгерістер оң жаққа көп болады деп сенемдеміз. Рахмет. Ал құрметті көрермен, осымен бүгінгі бағдарламамыз аяқталды. Аман сау болыңыздар.